Елімізде балалардың оңалту орталықтарына деген сұраныш жоғары. Бұл бағытта өңірде барлығы 28 медициналық ұйым мен 3 оңалту орталығы қызмет көрсетеді. 7 медициналық ұйым балаларды оңалтумен айналысады. Солардың бірі медициналық сақтандыру аясында қызмет көрсететін Нейрон медициналық орталығы. 5 жыл бұрын ашылған бөлімшеде балалар кешендік оңалту қызметтерін алады. Нейрон клиникасында әлеуметтік медициналық сақтандырудың көмегімен аталмыш қызметтің шарапатын көріп жүрген атана көп. Солардың бірі Құндыз Тоқтарбаева. Себебі оның үшінші баласына Дауны синдромы диагнозы қойылыпты. Оңалту орталығына келіп, білікті мамандардан ем алып жүргеніне міне 3 жылдан асқан. Бүгінде кішкентай Рамазаннан оң өзгеріс көп. Бір жас 4 айынан бастап емге келдім. Бізде нәтиже өте көп. Бірінші курсымыздан бастап бір жас 4 айдан алыптық қой бірінші курсымыз. 6-шы күннен бастап біз еңбектеп бастадық. 2-шы курс келген кезде уже біз тай-тай бастадық. Осы оңалту орталығына алғысым шексіз, көптен көп рахмет айтамын. Қаз сөйлейді бала, мама, папан айтады, бала бақшаға барамыз. Бәрі өзі жасайды, өзі кейініп, өзі шешініп, бәрі өзі істейді. Нейрон балаларға арналған оңалту орталығында 65 керует бар. Оның 35-і тәуліктік, 30-ы күндізгі ауруханаға тиесілі. Мұнда 1-18 жас аралығындағы диспансерлік есепте тұрған нерв жүйесімен ауыратын, жүру қабілеті төмен және қиындық туғызатын, туа бітті сал ауруына шалдыққан балаларға тегін медициналық көмек көрсетіледі. Біздің бағытымыз халықтың денсаулығын нығайту, яғни сумен бірге сауықтыру көрсеткіштерімізді көбейту. 2021 жылдың салыстыратын болса, 1000-ға астам бала емін алған болатын. Бүгінгі таңда осы ағымдағы жылдың 9 айдың қорытындысы бойынша 1400-ге бала емін сауықтырып шықты. Оның ішінде біздің 6 баламыз толықтай сауықтырылып, бүгінгі күні мүгедектік тізімден уже алынып шығарылды. Балаларға арналған оңалту орталығында барлық мүмкіндік қарастырылған. Оған қоса заманауи аппараттарды меңгерген барлығы 30 маман қызмет етеді. Олар балаларды емдеп қана қоймай, аяққа тұрғызып, қоғамға бейімделіп кетуіне көмектеседі. Біздің ең бастапқы мақсатымыз бұл денсаулық мекемелерімен бірлесе отырып, осы денсаулығы нашар балаларға сауықтыру жөнінде емдік іс жұмыс жүргізу. Келесі жылы керует саны көбеюіне байланысты Астана қаласынан бізден невропатолог маманы, травматолог, ортопед мамандарын жұмысқа шақырамыз. Кешендік оңалтуда ақыл алған жағдайда бір балаға 400 мыңдай қаражат жұмсалатын еді. Бұл соманы екінің бірінің қалтасы көтере бермейтін. Осылайша әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізілгелі оңалту қызметі Нейрон клиникасында да тегін көрсетіліп келеді. Гүлайна Мерген, Саламат Қайыпов, Дидар.